Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін сіздерге сырды үй жағдайында қалай жасауды үйрететін боламын. Бұл рецепт бойынша жасайтын болсаңыздар, сыр міндетті түрде елгіш, өте жұмсақ, әрі дәмді болып шығады. 1 килограмм сыр жасау үшін бізге керекті заттар. 1,5 литр сүт. Сүт табиғи, яғни өңделмеген үйдің сүті болуы қажет. 1 килограмм ірімшік. Ірімшікте табиғи қолдан жасалған болуы керек. 3 жұмыртқа. 3 ас қасық май. Май дүкеннің де қолдың да майы бола береді. 1 ас қасық тұз бен 1 кішкентай қасық ас содасы. Және міне осындай қалып бізге қажет болады. Ең алдымен сүтті қазанға құйып ысытамыз. Бірақ сүт қатты қызып немесе пісіп кетпеуі керек. Және сонымен қатар жылы болуға да болмайды. Ол қолды салғанда күймейтіндей ыстық болуы қажет. Ірімшікті ысып тұрған сүттің үстіне салып, жақсылап араластырамыз. Сүт пен ірімшікті орташа отта 10 минуттай ұстаймыз. Және де үздіксіз араластыруды ұмытпайық. Себебі қызып тұрған ірімшік қазанның түбіне жабысып қалуы да мүмкін. Сүт көк сывыртқыға, яғни көк суға айнала бастағанда, қазанды плитадан алып, одан ірімшікті сүзіп аламыз. Ең бірінші майды салып, жақсылап араластырып, және тұз бен ас содасын саламыз. Ал содан соң, үш жұмыртқаны салып, ірімшікті жақсылап араластырамыз. Қалыпты алдын ала майлап, дайындап қоямыз. Қазанды алдын ала қызып тұрған плитаның үстіне қоямыз. Бірақ плита қатты ыстық болмауы қажет. Ірімшік әбден ұсақтарына дейін еріп бітпегенше араластыруды тоқтатпаймыз, және де асты кішкене қатуы мүмкін, яғни асты кішкене жабысуы мүмкін, бірақ соған қарамастан бар күшімізбен жақсылап араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бүкіл ірімшік еріп бітті. Енді осыны қалыпқа құйып, 2 сағат бөлме температурасында және 2 сағат холодильникте суытамын. Бетін пленкамен жабуды ұмытпаңыздар. Содан соң міне осындай өте әдемі, жұмсақ, дәмді сыр пайда болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл өте дәмді әрі оңай рецепт. Достарыңызбен бөлісіңіздер, менің каналыма тіркеліп, дәл осы видеоға лайк басыңыздар. Келесі жүздескенше.